Ақпараттарымызды бастаймыз. Киелі өңірде кіргелі қара шаңырақ халықаралық қазақ түрік университетінде кадрлық ауыс-түйіс орын алды. Аталған білім ордасының президенті Леспек Тәшімовтың орынтағы Әбдібек Уәлихан Сидалиұлына бұйырды. Жаңа басшы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің проректоры болған. Ол физика-математика ғылымдарының докторы, әрі профессор. Енді аталған университеттің басшылық тізгінін қолына алды. Ал Леспек Тәшімов болса, зейнеткерлікке шықты. Ұжымы бейнетінің зейнетін көргелі отырған атпал азаматты зор ықылас құрметпен шығарып салды. Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының құрметті академигі Леспек Тәшімұлы осы оқу орнын табандай 5 жыл басқарды. Тынбай тер төккен оның еңбегі текке кеткен жоқ. Ұжымы талай тірлікке мұрындық болған басшыны зейнеткерлікке қимай шығарып салды. Леспек Тәшімұлы 5 жыл аянбай еңбек етті. Осы университеттің президенті болды. Талай жақсы іс-шаралар істелді. Сол есебін тыңдап өкілетті кенес үлкен баға беріп жатыр. Мен министр ретінде өзімнің алғысымды білдірдім, оны бұйрықпен бекіттім. Сондықтан бүгін сіздердің алдарыңызда мен әр азамат Леспек Тәшімұлы мұндай жұмыс істесе жаман емес деп ойлаймын. Енді Уәлихан Сидалиұлының өмірі дерегіне аз кем ақпар. Жаңа басшы 1982 жылы Киров атындағы Қазақ гуманитарлық университетінің механика және қолданбалы математика факультетін механика мамандығы бойынша бітірген. 1990 жылы кандидаттық диссертациясын қорғап шығады. 2003 жылы докторлық атағын алды. Премьер-министрдің келісімін алып, сіздерге мен жаңа ректор-президент ұсынайын деп отырым. Осыдан бір сағат бұрын мен бұйрыққа қол қойдым. Өкілетті кеңес оны толығынан қолдады. Ол Әбдібеков Уәлихан. Әрі қарай сабақтай түссек, 2002-2010 жылдар аралығында аты дардай білім ордаларының бірінде кафедра меңгерушісі болып жұмыс істеді. 2010 жылдың қыркүйегінен бастап Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің механика-математика факультетінің деканы қызметін атқарып келді. 2012 жылдың наурызынан бастап Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің бұйрығымен аталған білім ордасының оқу ісі жөніндегі проректоры болып тағайындалады. Барлық уақытта біз сыйласып тұрамыз. Мәлен Уәлиханға үлкен табыс тілеймін. Коллектив негізінен алғанда жақсы. Тілін табуымыз керек. Сөйлесе білуіміз керек. Ол енді мен сізге жұмысыңызға мен араластайын. Мынау мынадай еді демеймін. Бірақ коллектив өзі жақсы қолдап, мен ойлаймын, жақсы табыстарға жетеді деп ойлаймыз. Сіздермен біздер халықаралық аккредитациядан өтті. Сіздермен біздердің енді алдымызда бір ғана мәселе қалған. Ол пән бойынша халықаралық аккредитациядан өтсек, университет өзінің жоспарлаған барлық жоспарын толық орындаған болып табылады. Ол 20-дан астам ғылыми жобалар мен бағдарламаларды басқаруда, 2 монографиясы және 80-нен астам ТМД мен алыс шетелдердің реферацияланатын журналдарында, ғылыми басылымдарында жарияланған мақалалары бар. 5 ғылым кандидатын және 3 докторды дайындаған. 2006-2011 жылдары жоғарғы оқу орнының үздік оқытушысы грантының жеңімпазы. Мамыр айының 24-ті күні білім және ғылым министрі Жұмағұловтың бұйрығымен Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетіне ректор қызметіне тағайындалды. Алия Ортаева, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан. Жаңалықтарымыз жалғасады. Қала халқы тағы бір жағымды жаңалықтың куәсі болды. Ол облыстық мұражай шеруі байқауында біздің Түркістан қаласының есімінің ерленуі. Мәдениет басқармасы мен облыстың ұйымдастыруымен өткен шара Шымкентте шамын жақты. Осындай бәсекеде ашылғанына 2 жыл болған жергілікті мұражайдың бағы басым болды, екінші орын тұғырынан көрінді. Жеңісті бөлісіп қайтқан тілшіміз Ақмарал Искакова баяндасын.